Татарстан Фәннәр Академиясында татар балалар әдәбиәтенә багышланган фәнни гамәли конференция булып узды. Әдәбиәт белгечләре, журналистлар, укытучылар һәм тәрбиячеләр ни өчен борчыла? Эфирда таяуны нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәгез. Ак безнең нейтралитет билгесе. Беренче сорауны, хөрмәтле җәмәгать, һәммәгезгә дә бирәсем килә, кайсыгыз башласа да була. Бүгенге көндә менә балалар әдәбиятына игътибар җитәрлекме? Билгеле, менә шушы безнең халкыбызга соңгы вакытларда нинди афат килде. Һәм инде иң беренче ул мәгариф работниклары булмасын, ул безнең галимнәребез булмасын, ул язучыларыбыз булмасын. Балалар әдәбият турында сөйли башлады. Чөнки иң куркыныч безнең балаларыбызга яны бит. Һәм шунда гомуми борчылу, менә гомуми борчылу, еш кына уң якка да тайпылышала, сул якка да тайпылышала. Билгеле, безнең татар әдәбияты, аның балалар әдәбиятын аерып алабыз икән, ул бик бай. Аның тарихы турында сөйлисеңме? Аның якын үткәннәрсен сөйлисеңме? Әллә бүгенге язучыларыбызны аласыңмы? Олар һич кенә дә башка халыклардан ким әсәрләр иҗат итмиләр. Ләкин менә шу гомум халәт, гомум борчылу кайбер чакта шундый тайпылыш китереп чыгара. Без дә белми дияргә яраталар. Мәсәлән, укытучы укыта белми. Галимнәр дәреслекләр яза белми. Язучылар балалар өчен яза белми. Укучылар укый белми. Гаиләдә татар теленең әһәмиятен белмиләр, китапны укый белмиләр. Ләкин менә гел белмигәнә кайтарып калдырсаң, ул һич тә әйбәт эш түгел. Инде бүгенге көнгә кайтып, бүгенгесе, мин балалар әдәбиятының бүгенгесенә әйләнеп кайтсак, Айсылу, ничек бәялисез балалар әдәбиятының бүгенгесен? Берничә сан гына китерейме? Татарстан китап нәшриятында елына 30-32 балалар китабы чыга, урташа. Ләкин татар балалар әдәбияты ул Татарстан китап нәшрияты белән генә шикләнеп калмый, башка нәшриятлар да бар, шәхси нәшриятлар да. Аларда 8-10 китап чыгарга мөмкин. Балалар әдәбияты яши әле дигән дәлил, сүзгә дәлил булып тора инде бу безнең. Балалар китаплары чыга, Яшәмигә караганда күбрәк яши кебек. Күбрәк яши кебек, әйе. Бу озмы күпме, Йылдыз апа? Менә саннар яңгырады, әйме? Ну, саннарга әйтәсем килми. Мин гомумән дә балалар әдәбиятына мөнәсәбәт ул элек-электән теге ничектер икенче сортлы шикелле бар да, әйме? Менә монда язучылар алар миңа алдарга ирек бирмәсләр. Чөнки сыез булсын, ел йомгаклары булсын, балалар әдәбияты гел инде теге әбәттән соң шундый соңгы урынга калды. Югыйсә Сабантуйны бит малайлар көрәше башлый, әйме? Бәлки нәкъ менә бу бит безнең әдәбиятыбызның нигезе. Әгәр шушы балаларны бүген укыта алмыйбыз икән без, аларга тиешле әсәрләр бирә алмыйбыз икән, безнең әдәбиятыбызның анда 1000 еллык түгел, 2000 еллык булса да аның киләчәге юк. Менә шушыны бүген оңлый башладылар шикелле. Гомумән, мин бүгенге вазгыятның теге минуслары, плюслары да бар инде аның. Менә шушы һөҗүмне дә ниндидер бер уңай якка борылыш дип саныйм әле. Киресенчә, уятып җибәрә, шулай бит. Уянды, Аллага шөкер, Тукай әйтмешли, йоклаган гына булган үлмәгән икән әле. Тукай дигәндә нәйме? Хәзер тагын бер генә әйбер әйтим. Безнең соңгы 5 ел эчендә Татарстан китап нәшриятында чыккан 155 китап. Ә 20-нче гасыр башында 1901 елдан 1917 елга кадәр 15 ел эчендә дип әйтик, инде 550 балалар китабы чыккан. Әгәр без 550 балалар китабы. Менә 5 елдагы хезмәтле җәмәгать бу тамашачыларыбызга да ассызык нәрсә килә име. Бу исемнәргә гына име. Зур тиражлар белән чыкканнар. Бу бит чыннан да күп нәрсә хакында сөйли. Тел, әдәбият мәсьәләләре турында, мәгариф мәсьәләләре турында сөйләшкән вакытта, нәкъ менә баланы туган теленә, ана теленә өйрәтү һәм аңа әдәп әхлак кагыйдәләрен сеңдерү ул әдәбият аша бара. Шуңа күрә балаларыбызга без нинди әсәрләр тәкъдим итәбез, бу бик тә мөһим. Менә әйтелгән әлеге соннарга килгән вакытта, чынлап та, беләсезме, мин болай дип әйтер идем.
Билгеле китаплар чыга, мин китап балалар үчүн китап чык, мен деген сөз менен келишмейм. Андай кишиге мен барыбир китап нашриятынын кийбиттерине кирип карагыз деп айтыр эдим. Анда кирсең Аллага шүкүр күздөр камаша деп айтыр эдим. Бик матур түшүлөрдө һәм зовуклу алар. Шуңа күрө китаплар бар. Эмне укуу, укутулуу ата-ананын һәм биздин барыбыздын да балаларыбызды китапка жайлап итүү ул жетерлик түгел. Айдайбыз буш сүйлөшүү болмосо үчүн видеозма карабыз дегеле Роберт абай менин ойлум фикри. Бізді бірден бір дәулет нәшірияты бар. Анда әлбәтті сират. Анда ел сайын балалар шағырлары, язушылары китап шағара алмай. Біз аны яқшы біләбіз. Мен өзімді. Мәселен, мен 13-ші елдан берілі балалар үшін біргіне китабымда шыққаны йоқ. Китап кебітлерінде менің балалар китабы йоқ. Роберт Мегнолінің танылған балалар шағырының, демек, оқушылары жоқ деген сөз. Бу алай булырга тиеш түгел. Безгә һич шиксез менә шушы балалар китабын дөньяга чыгару өчен дәүләт күләмендә нәрсәдер хәл итәргә кирәк. Бүгенге халыбыз, дөресен әйтим, әйбәт түгел. Айрым-айрым шагыйрьләребез, язучыларыбыз бар. Кызганычка каршылар бик аз язалар. Акрын язалар, сирәк кенә китапларын чыгаралар. Шуңа күрә аларның күбесен безнең балаларыбыз белмейді. Мне шундай хәлләр. Рәхсәбе, мне Йылдыз апай абруйы юк диде. Гомумән алганда язучыларга абруй юк диде. Илешчә генә алар белән килешәм. Илешчә. Чөнки бездә балалар әдәбиятына игътибар абсолют түгел. Мне илешчә юк игътибар бик түбән дәрәҗәдә. Балалар матбугаты юк. Без үскән вакытта үзебез дә язадык матбугатка. Хәм язучыларыбыз да бик балалар өчен әсәрләрен бик теләп бик яхшы әсәрләрен бастыралары е. Хәм без шул әдәбият үрнәгендә тәрбияләрне үстек. Бездә хәзер балалар матбугаты абсолют юк. Менә кимеш кыңгырау? Нәрсәдер? Мин аңа әйтмим, ул юк дип инде. Җавап кына ишетик, ярыймы? Балалар матбугаты юк дип әйтүдә Рафис шулай ук инде гомум халәткә үзенең фикрен белдерүе. Ләкин бездә балалар матбугаты бар. Балалар өчен матбугат чыгып тора. Мәсәлән, Көмеш қоңғырау республикада бірден бір балалар кәсі отна сайын 8 бала салы болып шыға. Хәм анда сіз еткен балалар әсерлерді, хәм біздің ялышыларызна әсерлерді, хәм бік көп язмаларда балалар үшін шығып тұра. Біз шыларын ұлқып үстік бетінде. Журналлар да шығып тұра. Әмі ләкен, Рафис, бір жақта хақлы, біз мұна өзімізге әйбәт, шәп әсерлеріні жәліп итерге мүмкінлігі біз жоқ. Мәселен, Көмеш қоңғырау кәсі, Біз Фат Садриев әсәрлерінде басабыз, Мүжәйт Әхмәтжанов, Йылдыз Шәрәпов әсәрлерінде басабыз, Рафис Құрбановтың әсәрләре, Ойгүлнің әсәрләре, Әлфия Ситтиков әсәрлерінде, әмме ләкин біз аларға гонорар төлей алмыйбыз. Әлбәттә, аңа да килеп, барыбер таянам, ул сұрауны көтәрү мөмкин түгел, Рафис абай. Без менә Ялқын журналы бізді тәрбиелеп үстер, деме? Яшинсегә җитте. Менә хәзер Яшинченең Ялқын белән кушып куйдылар. Балаларга Яшынынша күбірек мүмкінлік біледір, өзлерінің әсерлерін бастырырға, олар үшін мейдан еді ол. Біз қазір өзіміздің келешегімізді әзірлемейміз. Біздің мектеплерде ілік әдәби түгеректер, мен Яшынынша шылап алдым, әдәби түгеректер шылап келедір еді. Бүтін санларыны бір районның, бір мектепнің шу ижат етіптірген балаларына, бағышларға мүмкінліклер бар еді. Қазір бір шиғыр берге мүмкін, газетке, журналға, Ялқын журналына, біздің келешегіміз, мен ойлап жүрейм, Бір 10 жылдан біздің балалар үшін ялышылар қалмайышақ. Хәм әдәбиятқа балалар ялышы кейдейшақ бітінлейді. Бір шылғанға жиылдық мұнда. Зұрлар әдәбиятына кейдірлер мәді, ұлылар әдәбиятына кейдірлер мәді. Анысы да зұр мәселі. Бұл факта тиражлар да сөйле. Қойшандыр шулы құсаван ешленгенше 125 мүн тираж білән шығадыр е. Әхазір бітін газеті, Татарстанның бітін газеті журналларын жисаң да, оның хәтлеті өлі. Бізді, мен балалар, мен нетем, мұнға да бек келешіп етмейм. Бізді, әгер де балалар матбуғаты, ең зұр тираж жиған матбуғаты, бізді қазіргі уақытта балалар матбуғаты. Әтігі газетлер, журналлар 2-3 мүн жиялар, ә балалар матбуғаты 10 мүнге қатлы жиялар. Рәйсә, бұмын саңлашылайымы, әйкінші яқтан қорасаң, замана тез уақытта өзгерді, балалар өзгерді, қазіргі балалар ол бізден бік нығайрыла. Айгүл апа, біз Орта қолдық түгілмі балалардан, біз мұнда шушылай ілік кіші әшілейбіз, көміш қыңғырау шығарабыз, ешлейінші түрінде сөйлесеміз. Орта қолдық түгілмі балаларына қуып жете алабыз ма біз? Венера, мұна бұл фикір білен бірқадар келешесім келе. Шынкі шыннап та, мұна біз қазір хаман язабыз, шол
Узбек ауылдан шығу себеплеме ауыл турында, этеш турында, тауық турында, толлар турында. Әлбетте олар да керек. Балалына тәрбиелеу үшін, табиғатке махаббет уяту үшін бар тема да керек. Лекин иғтибар етсек, бүгін енді бишіктен түшкен бала біріншіден ауылда иніш бойында қазбепкесігіне қуып ермей. Ол бүгін енді Түркияны да көріп қайта, Африка елдерін де көріп қайта, океандарды, деңгізлерін де көріп қайта. Хәм енді Сабы шағыннан оқ дүнияға не шынды бейіктіктен көз сала. Демек, бүгінгі баланы хаман-хаман шылтыге ешіл үлен біленгіне, яки мен әніге болушам, үстелеріні иушам деген сөз тізмелер біленгіне алдап болмай. Әлбетте, бұл біздің мене бір қадар шынапта замана баласынан орттары қолуы біз. Екіншіден, ехтібар ешегі замана баласының қолында қазір телефон хәм планшет. Әті әні фәлән мен ақшасын жәлемеше балаға шуны қолына тұттыра. Ешқына әнілерден ешіткен бар. Мені 2 сағат тұттыра, мен кірімні юдым, өтікледім, жиыштырдым, бала телефон білен мауығы бұттыра деп. Лекен китап темысын, екі мені шулық матбуғатқа язылу, 200 сон болсын, гәзетке язылу, 300 сон болсын, шул теманы көтеріп әті әні янына келсен, ой қибат дейлер. 20 мінгі планшетқа балаға қолына тұттырыға қибат түгіл, қызғаныш түгіл, лекен мені 200-ден кәлік тұрған балалар гәзеті атана үшін қибат. Мені бұл сұраулар жәмғиятінің ауыртқан жері деймін. Күтіп алалар бейді. Мені біз үйде яздырабыз тылсымлы құлларына. Біз үйде яздырабыз, яздыра едік күміш қыңғырауына. Біз яздырабыз салават көпірін. Алар әр бірсінің өзінеке. Кешкен әсі тылсымлы құлларына күтіп ала. Әлі обысы білен соғышалар да, шының үшін. Хәм андағы бүтін әйбірге біз тұқталып шығабыз. Мастер-класслар берілі анда, нәрсәдірішілерге үйретілген берілі. Кешкіне ранне развитие деп айтабыз енді, бешіктен үстіру бойынша білімдер берілі. Бақытлы матбуғаттан машылла, енді біз әдебиетке көшек, емі балалар әдебиетіне, хәм барлық ғойледе де шулай мәлі, барлық ғойледе де әнелер шулай ұтыра мәлі. Ол үлкенлерден тұра, язушы үлкенлерден түгіл, әміне әдебиетлерден Татарстан Яңа ғасыр каналда тойының ұқтас тапшыру. Біз дәуам етебіз. Рекламаға қадар сілеше башладық. Біз әзірек уақытлы матбуғат тұрында да сілештік болылар үшін. Енді әдебиетке қойтсақ, китапларға қойтсақ, ота аналарының ролі бүгін күнден енді. Енді планшетларды оңладық. Туға ең бірінші планшетларын тұттыралар. Елдізап, әнішлерге керек? Не сіздің болыларыңыз көп? Сіз жазушы боларақ, шул китаплар сатылған жерге барып басам да, енді өзімнің китапларын олалар мекен деп, деге қорап тұрырға яратам ихтибар білен. Хәм олшысына автограф білен бөлеге берем ол китапына осы еніп қайтып кетейімі. Лекен шул вақытта бек шындай көңілсіз халлеріні де көріге тұры келе. Бола енді сұры ұшатқан емі түртіп-түртіп көрсетті көтеріп жері енді оланы шушы ерак кетмейшегіне. Лекен әні сәйті, юқты, керек түгілді. Хәм боланы буфет қалып кіріп кете. Томақ... Елдос ханым шындайларсы, қой бір шақта әтейінлерді, әві бабайларда, мінә бұ китапны алсам, Бұл балаға ұқып ұтырып, уақытымды әрем етірмен, телевизорда сериалылар қорай олман деп, ұқа кіпік тұйламыңа. Міне бұл яқтап қорағанда, үлкенлерінің қәл еткеш ең мүхим бұрышларын боланы зихін ұрлығы салуды, китап аша, бәтбуат аша, олар ұнытып жүверәлер кіпік. Олай дейдіңізді, Татарстан китапның шариятының кіпітлерінде ең көп сатылатырған китаплар, алар балалар китаплары. Анысы да бар. Біне білесі ме, бізнің әргі әңгіме бізде отаналар бағаларына аларын еғынтысы оз деген сұрауға келіп шықтық. Әбет мәселеге қорайбыз екен, бүгінгі отана үзек китап ұқи ма? Әгер де бүгін отана үзек китап ұқи ма екен, демек ол оның баласына үрнек бұла олмай, әм ол баласына тейесе бұл газета журналға бет яздыруға да бік ауырлық білен келе. Міне бізнің бұл тапшырына қораған тамашашылардан, отаналардан мен. Язылып қарағыз сіз, олты ойға, бір елға, балағызның реакциясын көрегіз, бұқимы ол, қызықсына мұ ол. Әбет әлігі журналларда, шул китапларда, нәқ міне отана бейіп бітірмеген, міне деген ақыл, ғилім тұлып ята. Міне, екі әйбір көзеттілі, шул классик әсерлеріні қорық. Абдулла Әліш әкиетлері, Туқай әкиетлері, олар өлімсіз хазине, Әр ұқытушы, әр ота-она тойан атырған китаплар, мені ойсыл олдарға білмес китап нәшіретінді, біз әліші біленді, мені көзін жәліп етіп тұрған туқай китаплары сойлағына, олғына, олып қойтқына.
Егер әтияне менә шушы Тукайның шүрәлесен оқый икән бала янына утырып, көнгә 5 минут булсын, 10 минут булсын, суанасын оқый икән, яки соксык бәйтен оқый икән дим инде мин. Баланың күңеленә әлбәттә ул ниндидер менә шәфкатьлелек орлыгы сала. Һәм мин аптырыйм инде, әтияне аңламыйм икән. Менә шу сабый шагында биргән нигез, менә шушы орлыклар бер 10 елдан, 20 елдан үзе кышытын бирә башлаячак бит. Китап укып үскән бала барбер мәрхәмәтле була минемчә. Күңелендә шәфкатьлелек була, һәм андый балалар инде китапка мәхәббәт белән тәрбияләнгән бала ул картлык көнендә ата-анасында картлар йортына илтеп ташламый, минемчә. Шул ук вакытта тудырган баласын да шүплек савытына илтеп ташламый. Аны китап бар бер шәфкатьле, мәрхәмәтле итеп тәрбияли. Әйе, Рәсәбәр. Мәсәләсендә безнең чынлап та безнең әдәбиятыбыз әлегә. Аллаһа шөкер, безнең балалар өчен язучылар шактый безнең Татарстанда. Менә безнең 96 елдан бирле, 1996 елдан бирле Алиш премиясе бирелеп килә име. Аның инде хәзер 35-36 кешегә премия, аның бер бишесе оешмалар, төрле оешмалар, театрлар, журналлар, редакцияләре. Ләкин безнең шул 30-ын саныйк инде балалар язучыларына бирелгән дип. Булар әле иң әйбәт язучыларга бирелгән. Һәм ул язучыларның бер унысы вафат инде безнең арада юк. Барыбер 20-се исән сау дигән сүз. Һәм ул 20 язучы ел сайын бер әсәр генә язып, китап итеп бастырып чыгарган чакта да безнең балаларга зур хезмәтебез барып җитә дигән сүз. Безнең Татарстан китап нәшриятына зур рәхмәт. Алар соңгы елларда тирәләндерәләр. Мәктәпкә чәй яшьтәге балалардан, бакча балаларыннан башлап, мәктәпне бетереп чыкканча балаларга әйбәт-әйбәт, затлы-затлы китаплар чыгаралар. Ә яшь язучылар бармы соң? Кызганычка каршы, менә соңгы вакытта Сезнең буын аңлашыла бит инде. Менә киләчәк буынга җиткерер өчен алга таба нәрсә була? Кичә генә институт бетереп килгән яшьләр арасында балалар өчен язучылар юк дәрәҗәсендә. Ләкин менә әле генә соңгы язучылар берлегенең соңгы идарә утырышларында менә балалар өчен әлмәттән Лилия Фәрхетдинова дигән кызны бик матур әкиятләр яза. Аның сиңлесе бар Ридида Фәрхетдинова, шулай ук әлмәттә. Юк түгел. Бар, шулай бит. Бар, әйе. Яш түгел, ләкин алар яңа чыкты. Безнең үзендәге проблема монда. Инде ул мәсьәләгә кагылып киттеләр. Безнең мәктәпләрдә 309-нчы канун кабул ителгәннән соң милли төбәк компоненты юкка чыкты. Ул компонент белән бергә мәктәпләрдә әдәби иҗат түгәрәкләре дә юкка чыкты. Бик аз гына энтузиастлар гына алып баралар. Сез беләсез, эшне харап итәсең килсә, энтузиастлар кулында тапшыр дигәнне. Чөнки алар күпмедер алып барадан калдырып китә. Баланы умыз кала. Ижатка беләсез. Без әлеге теманы бик еш студиябездә күтәрәбез. Ничек кенә дисәң дә, шушы ел бер барыбер шунда килеп тоташа. Барыбер мәктәпкә, әдәбияткә. Без беләсезме, бер мәсьәләне дә тагын игътибарга җәлеп итәргә кирәктер. Әлбәт, балалар әдәбияты дигәндә һәм балалар дигән вакытта без төрле яшьтәге балалар булуын да онытмыйк. Бит бар балалар бакчасына йөрүчеләр. Һәм аларда кызыл суны күбрәк. Бар башлангыч сыйныфта укучылар. Аларда да туган телгә дә әдәбиятыбызга ана теленә кызыл суны күбрәк. Менә бүгенге көндә укытучылар белән мин еш аралашам. Алар нәкъ менә баланың татар теленә мөнәсәбәтенең үзгәрешен 4-нче, 5-нче сыйныфтан башлыйлар. Ягъни урта буынга киләләр, башлангычтан уртага күчәләр, теге төп мәктәп курсына дип әйтәм мин. Менә безнең шушы яшьтәге, ягъни 10 яшьтән 15 яшьтәге балаларга аталган әсәрләрне күбрәк булуы һәм аларның психологик үзенчәлекләренә йөз тотып язылуы мөктә мөһим. Менә Венера тагын бер мәсьәләгә мин коллегаларның игътибарына җәлеп итәсем килә. Бәлки әңгәмәгә алар да катнашырлар. Беләсезме, бүгенге көндә туган телебезгә, әдәбиятыбызга балаларны җәлеп итүнең тагын бер бик тә үтемле юлы бит театр. Менә балалар өчен пьесалар язу бик тә мөһим өлкә булып тора. Һәм бу өлкә безнең иң оксаган өлкә түгел микән дим мин. Менә мисал өчен үземнең балаларым минем яш вакытта Авыл ите Акбай сериясен карап үстеләр. Оныгым хәзер минем Илгиз Зәйниевнең Кәҗә Сары һәм башкаларын карады. Ә шул вакытта Камал театрына, Тинчурин театрында. Ә без аны мәктәптә уйный идек әле. Чөнки аны бит шуннан килеп чыга инде. Аны укый башлыйсың, ничек беткән микән ул дип шулай. Менә шул зур театрларга да шушы балалар. Чыннан да бу инде шишу юлларына хәзер күчтек. Чыннан да проблеманың шишу юлларын хышыкс бүген табырга тырышыбыз. Әйдәгез әле видеосына карабыз. Игәннәр дәвам итербез. Бүгенге балалар әдәбиятына килгәндә мин ул Бархаманның сыйфаты чыннан да яхшы дип саныйм, чөнки шөкер, балаларыбызга сатты баларга татар китаплары бар, балалар әдәбияты бар, Бархаманның сыйфатыдан, нашырлардан түгел, бәя ягыннан да кулай,
әтейінлерінің кісесіне суға тұрған түгіл, мен әлекі мені бірші тұрған башқа бір мәселе бар. Ол да болсам, еш өсмірлер үшін мақсус әдебиет, бұл мектеп программасынан тұш ұқылатырған, бұлар яратып ұқытырған әдебиет, чүнке ендегіне китап кебетіне кірсеңді, рус тілінде мұндай китапларының соны бек көп. Біздің бұларға ұқылатырған мұнай шушынды әдебиет бар ма, ол башқа тілерден тәржіме етілген ма, біздің өзі біздің татар әсірлері башқа тілерге тәржіме етілген ма, мұнсы енді бек көп сұраулар тудыратырған ғам бек бәхәсілі тема. Келішесіз ма? Тәржімелер, нендедір шешу елі бұлған көй ма? Да, біре біз тәржімелер де бар. Ерістілер жүнде, біре өзім де шоқты тәржіме еткен, китаплар да шара күші. Міне мұнда бір күші ақына бір проблема. Еш күна біздің елішіларыны қазір тәнкетілер, міне сіз елзасыз. Сіздің елзғаны бұлылар оңынан білар біттілер. Менгіл бұлылар арасында қойнашқан қай біт? Мен бік еқші білем. Бұлыларыны қазір тілері телевизора қора башыла. Яқшы ұлайф әкелеу, өліп қарасан қарасалы. Біріншіден шылай, екіншіден, дүния көлемінде танылған корпорациялар жетіштіре атырғанында бар Гарри Поттерлар, оларыны яздағалар, фильмдарын шығаралар, хан башқасы, я болмаса шыл Маша біле медведісініңін ауыл, ойыншықларында шығаралар, мультфильмында шығаралар, бүтін бейленген әйбірлер оларға яқын болып тұра. Не үшін біздің тотарда бұй үнеліш оқсы? Не үшін бізді әйтік шыл керлімен болсын ма? Біздің бүнкінде Шоян ТВ нешектір персонажларын ола башлады. Бұй үнелісті? Нүн қолық бік қонағат қолық. Бұлғанына шүкір? Бұлғанына шүкір, Аллаға шүкір, шосы бар бітәлі дейіп еребіз біз, әйме? Міне, бүтін ғайыпта шошындадыр бәлке, бүтін бәлі да дегендей. Шынке, міне, Тукайның кеже білен сарығы Түркиеде 128 мін тираж білен шыққан. Сіз шошының көз алдына кетір аласыз ма? 128 мін. Біздің бүтін китапларына жесаңда... 80 миллион күші ешеті өлмісің? Күткіп ме ешесін, бары бір енді. Неше миллион ешеген үлтігі әлбілмейм? Мен шоқ мәселесіне қойтам. Мәселен, 7-8 ешлік балларға мен сөйлемінді, шоқи әдәбі әсер несі кәбілға тегіш. Ол енді шоңдай сүрет, тәбілға тегіш, онда хәрекет тәбіл, динамика тәбілға тегіш, сұлай ғындаға зихінірліклада солға тегіш, ол үйретіп тәбілға тегіш, дәрісі тәбілге тегіш, кесетіп тә, мәселен, шол балыларға сөйлейбіз, өзі біздің газетада ұқағында көбелек қонатлан жилпи-шилпи ұшып кетті. Тотар мәктәбі, тотар синіфі. Қазір сүре бастағаш, балылар мәшші жүмледен көбелек деген ұғынағанлар. Кетті дегенлеріні. Қонатларын жетпі-жетпіле. Көбелек кетті. Туп тәгіреп кетті. Тәгіреп деген оңнамы. Туп кетті. Көбелек кетті. Тегі дәбітті. Мұнда өлді. Міне, біздің бұларының сөз запасы шол қатлы азайды. Хәм бізге қоғанда айтады. Язушылар, язушылар, ұқушыларға оңнашырлық етіп ясынар. Оның тоғын ешік язасың енді. Бұдың бұлайда тіліміз бес мотоп көмел тілбейді. Рахмет, Айсылымына пиарға келгенде, бұғын күнде, бұғын нендей дәрежеде башқарылады біз әплейсіз, ғам олға таба нәрсе күтірге бізге? Пиарға келгенде. Бұл дүния көлемінде шағыштырып, мен бірнеше мисалғына кетірдім, бізде шушы тұрмышқа ашылсын үшін нәрсе бұлырға керек. Мен шушы Гарри Поттерға. Сіз мисалға кетірдіңіз, еме? Гарри Поттер... Гарри Поттер, әнді. Тотаршаға тәржіме айту үшін, әнді, бек қаты көп ақшалар керек, бізде ол ақшалар йоқ. Біз сөйлешілер алып барған едік, Джон Роулингның несі білен, агента білен. Хәм 8-ші китапны тәржіме айтасы біз келген еді, рус тілінен алдарық. Ол біздің оңғышсыз проект болып шықты, аларға 8-шінігіне тәржіме айту қызық түгіл, аларға бүтін 8 китапны тәржіме айту керек еді. Өзі біздің тотар геройларын? Өзі біздің тотар геройларын шулай айты популярлаштыру үшін дүния аренасында шулай оқша керек, хәм тәржімешілер керек. Тотар тілінен инглиз тіліне идеал дәрежеде тәржіме айтатырған кішілер керек. Ә, біздің аңды кішіләріміз ек, қызғанышқа қаршы. Міне, нәрсеген әдебейтме, біздің аңды кішіләріміз ек. Бізге керек болды тотар тілінен инглиз тіліне тәржіме айтырға текстіні. Мұның үшін бізге... Біздің өзі біздің тотар ұқушылары үшін де әліге пропаганда еретік, есе аның пиары жетмейбейді. Тотар яғушыларының әсерлері тотар ұқушылары жеткенде... Біздің мұнда аудиторияда өнші яғушы тұра.
Эй, нише укуши, нише отана, бизнес, элеги, хурметли, ушлар, бизнес, бледиген срок. Явный бизнес, босс, чекан китапна, журналы бизнес, отанага, укушага, житкру, бик юмшак. Ага, рахмет, аңладык, айгил апа. Я вам итесим келген иде, элбетте, тержимелерде керек. Эткенше, бала ол бүтін яклапта хабердар болырға тиеш, кам заман билен бірге отларға тиеш. Лекин, мене, Эльфет абайның сөзін генен қуатлеп итесим келес, шынлапта, Буйндеты булгана наши крите перите бутрогана тугел, бу хотя бы дигинде урщала беткенде, булган мүмкин нкнеле балаларга ирштре алсагиде. Мимене хатерлим, яни мектептешлегенде биз кишкенешегенде, балаларга һәр күн зунайтылган күн группасында али шәкиятләрен теге түгәрәк пластинкадан утырып тыңлау бар иде. Куян кызы булсын, һәр вакытны еллар буенда менә бер буын тәрбияләнде, нәкъ менә минем әнинең Алиш әкетлеріне мәхәббәт болу арқасында балаларға жеткен. Рафиса бай, замана баласының ихтияжын қанағатләндірілік әсерлер болдыруда нәрсе той нұқтасы болырға тиеш? Бик ауыр, менің бесін бик ауыр сұрау, хам жеңілді. Ең бірінші язушылар ижат итерге тиешілер. Хам язушыларға ижат итер үшін стимул болырға тиеш. Біздің балалар әдіплеріне ғымумен бір нендей де стимул жоқ. Гонорар төлеу жоқ. Премиялардан шіріп қалдыралар, тәқдим ету де жоқ. Тухай премиясы турында уйларға да жоқ біздің балалар жазушыларына. Мына бүгінгі тапшыруыбыздан соң да тиешілі кішілер ишеттер деген тілекте, һәм біз қозғалар оңай яққа шешіліш болыр деген тілекте сау болашабыз. Есен емен болығыз.